Оңтүстіктен солтүстікке өткен жылы Ғабит Мүсірепов ауданына халқы тығыз орналасқан өңірлерден 59 жанұя көшіп келген. Атпасын бұрған ағайынға қолайлы жағдай жасалды, үй берілді, 70-ке тарта жан жұмыспен қамтылды. Бірқатары мемлекет қолдауымен несие алып өз ісін бастады. Аққайыңдар өлкесінде түтін түтетіп отырған отбасылармен арна тілшісі Маржан Қасымбек жүздесіп қайтты. Үсейіновтер жанұясы 4 жылдан бері солтүстік Қазақстан облысында тұрады. Ғабит Мүсірепов ауданындағы Ковыльное ауылына Шымкент қаласынан көшіп келіпті. Келесі алысымен отбасыға лайықты жағдай жасалған, үй беріліп жұмыспен қамтылған. Бұл жерде кәсіп табу оңай. Ешқандай қиындық көрген жоқпыз. Келесі алысымен кәсіпке кірісіп, жұмысқа араласып, елмен араласып, жас болған екен. Солай кірісіп кеттік. Қазір енді біздерді бұларда чужой деп айтпайды, несіне болып кеттік. Нұржан Үсейінов ауылдағы серіктестікте дәнекерлеуші болып жұмыс істейді. Ал жұбайы Медбике қазір декретте. Баспана үлкен әрі жайлы дейді отбасы мүшелері. Айлық ақысы да қымбат емес. Ай сайын 7000 теңгенің көлемінде төлеп отырады. Суда, жылуда орталықтан беріледі. Үйде керектінің бәрі бар. Бір сөзбен айтқанда өмір шаһарлықтармен теңескен. Бес перзентіміз бар, Алла берген. 3 ұл, 2 қыз. Үлкеніміз 12-де, кішіміз 3-ке толды. Орысшалық еді. Енді басында қиын болды, енді қазір 5 жыл болды, үйреніп қалды балалар. Ал бұл жанұя 2 жыл бұрын Тараздан көшіп келген. Эльдар Гизатулинде 2 қолға 1 күректі ауылдағы серіктестіктен тапқан. Ал әйелі мектепте математика пәнінің мұғалімі болып қызмет атқарыпты. Қазір бала күтімімен айналысып жатыр. По зарплате не очень выходит. Таразда адам саны көп, жұмыс табу қиын. Өз үйіміз болмаған соң қалада 2 бөлмелі пәтер жалдап тұрдық. Айлық ақысы қымбат болды. Балалар өскен сайын күн көрісте қиындай бастады. Арнай мемлекеттік бағдарлама барын естіп, соның аясында ойланбастан осында көшіп келдік. Мұндай шешім қабылдағанымызға өкінбейміз. Жағдайым жақсы, өз үйім тұрақты ісім бар. Отбасы бағбаншылықты да қолға алған екен. Үйдің алдында көкөніс пен жеміс-жидектің түр-түрін өсіріп жатыр. Қоян бағумен де айналысады. Ковыльное селосында Үсейіновтер мен Гизатулиндерден бөлек оңтүстіктен қоныс аударған тағы 2 жанұя тұрады. Алайда олармен бірге келген 4 шаңырақ белгілі себептерге байланысты қайта көшіп кетіпті. Өйткені біздің ауылда мектеп орыс мектебі. Қазақ мектебі жоқ. 7-8 сыныпта оқитындар орыс мектебіне кете алмайды. Сондықтан балалар қиналып кеткеннен кейін олар қайрадан басқа ауылдарға көшіп кетті. Енді ол өмірдегі болып жатқан жағдай ғой. Бірақ енді олардың 4-5 сыныпқа дейін оқитындарды осында мектептегі олар мұғалімдермен сөйлесіп жатырмыз. Оларға көп көңіл бөліп, оларға жақсы білім беруге олар бейімделіп жатыр. 130-ға жоқ үй түтін түтетіп отырған ауылдағы жалғыз мектепте небәрі 80-ге жоқ бала бар. Олардың барлығы орыс сыныптарында білім алады. Егер қазақ балаларының саны көбейсе, мемлекеттік тілде сабақ беретін сыныптарда ашылмақ. Оңтүстіктен келген отбасы мүшелерінің әрқайсына ауылдағы Ақселеу серіктестігі қолдау көрсетіп жатыр. Жұмыспен қамтып, балалардың мектепке орналасуына дейін қадағалай. Қоныс аударушыларға арналған жаңа баспаналарды да осы агроқұрылым мамандары салып береді. Директоры Серік Малаевтың сөзінше, көшіп кеткен отбасылардың орнына жақында тағы 4 отбасы келеді екен. Осы айдың аяғына дейін 4 семья келеміз деп, жүктерін дайындап келеміз деп отыр. Оларды қарсы аламыз. Үйлердің бәрі дайын. Үйді үкіметке саттық. Енді олар үкімет тарапынан 7000 теңгеден ай сайын ақша төлеп отырады. Бізге берілген 7 миллион ақша, ал біз бұл үйлерді 11 миллионға салдық. 11-11,5 миллионға салдық. Қалғаны енді біздің осы шаруашылықтан шыққан ақша. Өткен жылы Ғабит Мүсірепов ауданына жалпы 157 адамнан тұратын 59 отбасы көшіп келген. 67 адам жұмыспен толық қамтылыпты. 13 тұрғын мемлекет қолдауымен несиеге ақша алып, өз кәсібін дөңгелетіп отыр екен. Агроқұрылымдарға механизатор, дәнекерлеуші, трактор мен комбайн жүргізушілері, металл пісірушілер мен электрик маман аса қажет болатын. Былтыр оңтүстіктен көшіп келген
ағайының арқасында жергілікті серіктестіктерде кадр мәселесі шешімін тапты. Қоныс аударушылардың барлығы дерлік ауыл шаруашылығын дамытуға үлес қосып жатыр. Ғабит Мүсірепов ауданында қоныс аударушыларға арналып 48 үй салынып жатыр. Отбасылар құрылыс жұмыстары аяқталысымен көшіріледі. Қазір жұмыспен қамту орталығының мамандарымен жергілікті серіктестік өкілдері жанұялармен келіссөз жүргізіп жатыр екен. Маржан Қасымбек, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна.